Қарағандының қымбат жекеменшікті семханасындағы емнен кейін 2 жасар бүлдіршін көз жұмды. Ресейден келген отбасы ұлдары дәрігердің ауырсынуды азайтатын екпесінен кейін қайтыс болғанын айтады. Қарағанды облысына Ресейден 5 жылдық келісім шартпен келген Наталья Арзамасцева ұлымды еліне табытпен әкетемін деп үш ұйықтасам да түсіме кірген емес еді дейді. Тісін емдетемін деп сәбиінен көз жазып қалған ана баласының өліміне жекеменшік клиниканың маманын айыптап отыр. Өйткені 2 жасар Семеннің жүрегі тіс емханасының дәрігері анестезия екпесін салғаннан кейін тоқтап қалғанын айтады. Никаких последствий нет, сказала. Дәрігерлер екпенің зиянсыз әрі жеңіл екенін айтты. Кенедент клиникасының анестезиолог маманы қорықпаңыз деп сендірді. Екпеден соң 5 минут бойы клиникалық өлімге түскен баланың өмірін тіс емханасының ақ халаттылары өз күштерімен сақтап қалуға тырысқанын айтады баланың жақындары. Бұл әрекеттерінен түк шықпаған соң мамандар жедел жәрдем шақыртуға бел буды дейді. Бірақ Семеннің өміріне білікті дәрігерлер де араша түсе алмады. Санаулы секундтарда ақ миында ісік пайда болған бүлдіршін жансақтау бөлімінде көз жұмған айтуларынша. Ал тексеріс тағайындаған қоғам денсаулығын қорғау департаментінің өкілдері екпе салған анестезиолог дәрігерінің қазірде істі болып жатқанын айтады. Сонымен қатар 2016 жылы Baby Dent стоматологиясында осы дәрігер өз қызметін атқарғанда жас баланың қайтыс болу фактісі да тіркелген болатын. Ашылғанына бір аптада болмаған жекеменшік клиниканың директоры оқыс оқиға болған күні анестезиолог маманның жұмысын мінсіз атқарғанына сенімді. Біздің дәрігер алғашқы медициналық көмекті де тиісті деңгейде атқарды. Ал бала облыстық ауруханаға жіберілгенде тірі болған. Сол жердің жансақтау бөлімінде әлі 14 сағатта ем қабылдаған. Шу шыққан тіс емханасының анестезия мен реаниматология бөлімінің жұмысы әзірге тоқтап тұр. Басы дауға қалған дәрігер де уақытша қызметінен босатылыпты. Ал кеше ғана Ресей елінің Омбы қаласында ұлдарын жерлеген қаралы отбасы тіс емханасының қызметкерін жауапқа тартпай қоймаймыз дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Информбюро, Қарағанды облысы.